Санаулы минуттар бұрын Елордадағы халықаралық әуежайына Қытайдан кезекті рейс ұшып келді. Әуежайда қазір қарбалас. Санитарлық эпидемиологиялық сала мамандары көрші елден келгендерді жіті тексеріп жатыр. Жаңа ғана міне халықаралық әуежайға Қытайдың Санья қаласынан борт ұшып келді. Оның ішінде 295 адам болған. Қазір міне байқап тұрғанымыздай барлығы арман қарай өтіп жатыр. Жаңа атап өтейік, бұл жолаушылардың барлығы дерлік ұшақтың ішінде арнайы тепловизордың көмегімен жіті тексерілді. Егер де қайсы біреуінде де дене қызуы жоғары екендігі анықталса, олар оқшауланып басқа жаққа жіберілді. Қазір міне кейбір жолаушылармен тағы сөйлесіп көрейік. Аға, қалай болып жатыр жағдай? Жағдай сондай болып жатыр. Сіздер тексерді ма? Тексерді. Аха, қандай да бір температурасы жоғары адамдар анықталды ма жаңа? Температура жоқ адамдар жіберіп жатыр, рахмет. Міне, көріп тұрғанымыздай адамдардың легі енді-енді ішке кіруде. Аға, қайырлы кеш, қалай жеттіңіздер? Жақсы, жақсы. Барлығыңыз тексерді ме жаңа ұшақта? Иә. Температурасы жоғары адамдар анықталды ма? Білмедім мен. Қытайда жағдай қалай болып тұр? Білмедім. Атап өтейік, бұл бүгінгі күні Елордадағы халықаралық әуежайға келіп жеткен, Қытайдан келіп жеткен үшінші рейс. Жалпы осы кезге дейін аспанасты елінен жеткен жолаушылардың 23-інде дене қызуы жоғары екендігі анықталған. Олардың 5-і бүгінгі күні дәл осы әуежайдан ауруханаға жеткізілген, кейбірі үйлеріне жіберілді. Дәл қазір осы жерде санитарлық эпидемиологиялық саланың мамандары да жұмыс істеуде. Олар енді бізге қандай да бір ақпарат беруден үзілді-кесілді бас тартты. Мендегі ақпар осы. Студия, сөз кезегі өздеріңізде.